Аттарыңызға сәлем, достар! Сіздермен Нұркиздар арнасы. Бүгін бізде мынандай не бір ойын ойнап жатырмыз, короче. Міне, осы ойын ғой, короче. Короче, міне, мен қасымда Ернұр, бұл да досым. Мен үш досыммен ойнадым: Жандос, Абдысабыр и мынау. Кеттік. Ал біз, короче, осы бір основная сосын не ма, ұмытып қалдым атын ше, сол ойын ойнап жатырмыз. Кеттік. Ал мынау сұрақ белгісіне барайық. Сен сөйлей аласың ба өзі? Иә. Давай, сөйлесейік. Короче, лайк басып, ана тіркеліп кетіңіздер. Біз кеттік. Ойбай, ай, мен бұл видеоға вообще Қара, бір нәрсе, фонаригін қоссай. А, да, кеттік. Ей, не үшін жағылмайды? А, жағылды. Все, все, болды, жағылды. Не бар екен алда? Көрейікші. Е, мына шөппен жүруге болады, прикинь. Қара, мен адасып кеттім. Алдымыздан горилла шықпаса да. Сөйтіп абсабыр болып тұрса да. Міне, Ернұрға жібергілеріңіз келсе, міне аты. Міне аты. Ернұр 2015 деп тұр. 2016 деген. Короче, сондай ат қой. 96. Не Е, үшін? Міне, келдім мен. Мынау не, Үйіме туалет бір па? нәрсе ғой. А, ойбай. Мынау не? Не үшін сұрақ белгісі тұр? Білмеймін. Кәні. Бұл қара, бұл, Қара. короче, хоррор ойын. Аштым есікті, қара. Ей! Жап. Е, мына жақта не істеген? Тап-таза қыл дейді. Иә. 60 миллион шығар. Мынау біздің үйімізді түсініп тұрған жоқ мен ше. Біздікі ғой деймін сол. Біз не істегенбіз, е? Қанша бутылка алып келгенбіз үйге? Сол ғой. Мен ғой. О, біреу. Дай, жинай бер. Мына масканы қарасай. Қайсы? Е, ма, бұны баспай ақ қой, қыз емес ана. Донат дейді ғой менде. Той тұр. Lost чек не дейді? Фактура наличные важных записей. Не дейді? Мынаны басамыз, кел. Счет, фактура. Қой. Не дейді? Ойбай. Новенький, верно? Сендер жаңадан. А, бұл типа жұмыс орнымыз, бұл біздің үйіміз екен, үйіміз емес екен. Бұл біздің жұмыс орнымыз ғой, короче. Новенькийсің ба деп жатыр ғой бізге. Новенькийлерсіңдер ма деп жатыр. Мақұл. Иә, иә, не Не бар деп екен? отыр? Не деп жатыр, е? Ха-ха, ты знаешь, дей ма? Мы знаешь. And Не дейді? make sure. Не істеді сонда бұл хоррорда? Білмеймін. Түсінбедім мен. Как? А, бұл аномалия ойын ба? Түнде басталатын шығар. Иә. Шкафтың ішіне тығылайық. Мынау не, мышка ма? Ой, бәсе, Мынау қандай фонарьмен қандай жағып тұр екен ғой. Мына жақта бәрі фонарьмен жағып тұр екен ғой. Жақта фонарьтың күші де жоқ, иә, негізі. Иә. Тоқта. Мынаны қара. Мышкасы. Мышка емес ау мынау. Мынау деген біздің аяғымызбен бірдей ғой. Шлепка. Кроссовки. Мына жақта қорап. Е, кеттік. Леп белгісіне кеттік. Тоқта, кеттік. Жарайық фонарикті. Жоқ, сен не істедің? А, мына Ойбай. жақта Бля, адам. туалетке ұқсайтын бірдеңе екен ше. Взять дейді, қара. Кеттік, алайық. Алдым. Ала бер, ала бер. Болды, кеттік. Көп, көп, Екі көп алуға қолға бола сая ма, не? алмаймыз дейді. Ей, негізі ше. Не, Мына оны жаққа саламыз. қоямыз. А, мына жаққа қояды екенбіз, пешке. Дай қойып көрейік. Қойыла ма? Кеттік тағы. Иә. Қойдым. Ойбай, кеттік, алып келейік тағы. Еще мына жақта бір затты не істемесең, сөйлейді екен, иә? Қайсысы? Мынау ше? Короче, мен ағашты әкелмей, оның үстін бассам, «я забил дерево» деп тұр ғой. Біздің орнымызға сөйлеп береді екен. Я взять, я забыл взять. А, да. Е, болды, бітті. Ана жаққа барайық енді, сұрақ белгісіне. Алаңғасы қақпан А, тұр ғой. жағамыз ба енді ананы? Ойбай. Тоқта. Свет дейді. Лампа қоямыз ба? А, болды. Қалай өзі жанып отыр? Қара, өртеніп кетейін ба? Тағы не бар екен? Мен- Let's see, енді қара, давайте қараңдар. Радиоға қараңдар дейді, короче. Өзің істей берші. Қара, дробовик бар. Қарасай. Сенде ма? Ей, ақша екен, ақша екен. Йо, жүз You бес. don't have бірдеңе бірдеңе дейді. Да, вы в парке нашей радиостанции. Не дейді? Это хорошо знать друг дейді. Сен сөйлеп отырсың ба, радио сөйлеп отыр ма, түсінбедім мен. Короче, осындай. Ема, свет өшті. Фонарик жақ. Фонарик. А, ана жақта, ана жаққа бар дейді, артқа. Қара, кеттік. Ема, Ей, қорықтым шкаф мен. жауып. Менде ғой. Мен жаман қорықтым. Прикинь, шкафтың ішінде сөйлесек, сөйлемеу керек екенбіз, прикинь. Қара, кірші Ау. шкафтың ішіне, кірші. Сөйлемеу керек екенсің шкафтың ішінде. А-а-а! Кеттік, артты көрсетіп тұр, артқа кеттік. Артта не бар екен? Жаман қорықтым. Генераторды. Кеттік. Ема, қазір скример шықса да? Қаяққа барады? Генератор дейді, иә, иә, дұрыс, дұрыс, кеттік. Ема, қазір алдымыздан скример шығады, байқа. Ән тұр скример. Қарап тұр. Істейік, істейік, кеттік. Шығып жатыр ма анау? Болды, кеттік. Қаш, қаш. Ей, менде қатып жатыр, ебай. Қаш, қаш. Бір монстр спам етті. Сол үшін қатып жатыр екеумізді де. Ай, қашты, қашты. Жап есік, жапсайшы. Жабылмады есік, прикинь. Жабылды. Шкафқа тығыл, шкафқа. Өшір светті. Үндеме. А! Біреу келіп тұр. Ашпа есікті. Не дейді? А, ой, аша бер есікті, аша бер. Қарасай, радио. Ей, Ернұр. Радио дейді. Ау. Радиоға сөйлейміз. Тығылыңдар десе тығылайық та, давай ма? А? Тығылыңдар десе тығылайық та, біз әшейін әшейін тыға бермейік та. Ей, кто-то это, ты в порядке дейді. Нет, нет. Бізде бәрі жаман. Үндеме, үндеме. Үндеме, үндеме. Кто-то находится. Блин. Үндеме. Біреу бізді іздеп жүр. Өшір. Қайттан дей ма? Ай! Көмектесіңдер! Не болып жатыр? Не істеймісің? Білмеймін. Бір орында тұру керек екенбіз. Анда маска да бар. Адам қорқып тұр ғой ана маска. Шығып көрейікші, давай ма? Свет жақтым. Давай, кеттік, шығайық. Аштым. Е, шықсын. Ема, прикинь, качество біртүрлі болып кетті, андай бір бір болып отыр. Артқа қарап тұр. Кетті, екеуміз ашайықшы құрсын. Қорқып тұрмын мен. Мен саған свет жағып тұрамын. Артыңда былай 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 тұрамын. Сен аша бер. Мен қарап тұрамын. Давай. Қаш. Қаш, қаш. Ай! Ойбай. Жүрсең, жүрсең ғана дауыс естіледі екен, жүрсең ғана. Аң, тышындыкын, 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 тышындыкын. Е, қайтадан істе деп жатыр. Дікін, тышындыкын. Шығаймыз, кеттік. Ема, далаға шық деп тұр ма? Ема, прикинь, жаңа жерге бар деп тұр ма қайттым, біз бастаған жерде. Ема, қорқамын мен. Скример шығады қазір ашқан кезде есікті. Мына масканың кесірінен ғой бәрі. Кеттік, шығайық, қорқақ емеспіз ғой. Мен артымды жағып жүремін. Бет былай, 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 былай. Ей, жок, жок, жок. Мен бағана бірінші кірдім. Давай, кеттік. Екеуміз бірге кірейік, кеттік ал. Мен алдын жағып тұрамын. Кеттік. Бір, екі, үш. Мен шықтым, енді сен баста. Ей, қорқақпыз ба? Жүрсей, жүрші. Жүрші, скримерге дайынмын мен. Мынаны қара, қақпанға қалдырып кеткен. Қарап Біз жүрген бүгін мәселе. Ей, ей, мен сені жағып жүремін алдыңды. Уайымдама, сен шетінде жүрмін ғой. Ей, не мен? Екеуміз бірге жүріп кеттік ал. А тура артыңда тұр мен. Қарамай ақ қой артыңа, тура артыңда. Тура артыңнан десе, тура артыңдан мен сен. Ема! Ема, геймплей пауза деп тұр. Иә, 3 часов спустя. Үш Үш сағат. сағаттан кейін деп тұр. Кеттік ал, қаяққа барамыз? Ана жаққа кеттік. Екеуміз бірге жүрейікші. Текстурамен. Ей, ей, қарама, шет, бірге жүре берейікші. Артында тұрмын мен. Мен шетке қараймын, сен алдыға қарап жүре бер. Алдыға қарап жүре бер, шетке қараймын мен. Артқа қарау дегенді біртүрлі ғой, арттан келеді көбісі. Мынаны қара, біз туалетке келдік қой. Қара. А, біз мынау жерін тұрамыз ғой, иә? Шелест дейді. Привет, там только что не убьют дейді. Кәм, кто, ну, не будет дейді. Мынау кім Ей, тағы? скример шықты, скример. Қандай скример? Че за скример? Омай, мынау шалған не біле? Нет дейді. Окей. Тогда почему ты прятался в кустах? Шөптердің арасына тығылып жатсыңдар дей ма? Следите зачем дейді. Түсінбедім мынаны сонда. Шал, блин. Куда он делась дейді. Сендер қызды көрдіңдер ма дейді. Жоқ. Е, біз әзер келдік, шал. Бізді қинамашы, иә? Қорқып жүрген адамбыз өзіміз. Короче, Пётр, люди делают странные вещи, когда они бірдеңе дейді. Боишься чего? Қорқып тұрсыңдар ма не? Ой, деп тұр ма, типа бізде мені түсінбей тұр ма не? Өзі ол сияқты монстр ғой. Ұйықтайық та енді, ұйықтайық. Ұйықтай аламыз, а? Э, тогда пока дейді. Қара, не, мына жақта хат тұр. Учетки сообщений дейді. Доказать, что полиция что-то скрывает дейді. Полициялар бірдеңені тығып отыр ма не? Е, тықпаңдар. Ұйықтайық енді, кел. Ат қойды. А, жоқ, мынаны жағамыз. Удар дейді. Ағашты ұрып болмысы қалсын ба? О, өшірдік. Енді ұйықтаймыз ба? Ей, жоқ, артта ғой, палатка емес ол. Ема, біз шөпке апара жатыр. Қара. А, жоқ, жоқ, ол жаққа емес. Ана үйге қайттан барамыз ғой енді? Кеттік екеуміз. Артында қарамаймын, өзім жүрмін. Ә, екеуміз бірге жүрміз ғой. Ровно сақтап алдық. Мына жақта ештеңе жоқ қой. Бір өзің бетімізге қарап жүрейікші. Сол кезде қорқынышты емес болады. Ё-моё. Қаяқта пайда болдық? Қаяққа бар дейді бізге? А, Ой, мына ана жақта. жаққа қайтадан барамыз, надоел. Не үшін қайттан бара береміз? Ей, бәрі тексеру. Ой, адам қорқытты ғой. Біреудің көзі. Қане? Қақтасың? Міне. Үйге келдім. Ей! Чап! Не болды? Видите, журнал дейді. Журналға қара дейді ғой. Ема, ұзақ қой мынау. Толтыру деген. Мен толтыра бер. Болды, толтырдым. Үйден түсірмепсің ба әлі? Well, что ж, у нас есть запись об этом, надеюсь, да. Түсінбедім. Sleep hate, пойти спать. Қайға, аман, төсек бар, қарасай, төсек бар. Кел, төсек бар. Не істеп тұрсың? Есей, төсек бар ғой. Видео түсіріп жатсың ба? Төсек. Жату үшін де 2 сағат керек па, не біле? Болды, жаттық. Нұрлыдай, Не болды? видео түсіріп отырсың ба? Иә, иә. Ернұр, сен қақта кетіп қалдың? Мен осы жақта жатырмын. Не үшін қараңғы болып кеттің? Мына көзін ашып жатыр, қара. Біреу тұр ма ана жақта? Ема, ана қара, біреу тұрды ана не терезеде. Қарап тұр, көрдім мен. Біреу анда бүйтіп үрлеп тұрған сияқты болды. Ночь бір дейді. Ема, енді басталды ма не? А, жоқ, екінші ночь болды енді. Ема, Ей, не үшін түн? сол ғой. Пицца. Кетіп А, пицца не- жейміз. Не үшін азан болмайды деймін да? О, Холодная ма еще? Ей, мен сақ. Ей, мына ішінде от болып жатыр ғой. Дым көрмей ма еще? О, пицца. О, Ям, ям. пицца. Револьвер. Ням. А, не келіп жейміз да? Болды, жейміз. Я плядлячий кончен конча. О, жеп жеп жатырмын мен. Қойып жатсың ба, сен жеп жатсың ба? Иә. Әдемі жейді екен еще, иә? Біреуін әшейін 5-ақ секундта жеп тастаймын ба? Жеп алсын, жеп алсын. Соңғы кусок пицца, міне, соңғы кусок. Жеп қойдым. Бітірдім мен. Не дейді? Бітірдім мен, не істеймін? Аштым, жаптым. Поверьте, радио на записано записи дейді. Кеттік ей. Не үшін бұрын отырып қаласың? Мен чуча ойнап жатырмын. Кетіп қала бермесе. Оппана. Лайк бассаң, тіркеліп кетіңіздер. Тағы да бір көрсетіп жіберейінші атын, міне. Ернұр 2001 емес, 201 емес, 2016, короче. Неқа бір алты болды. 96-ны ұмытып кетпеңдер. Иә, иә. 2016 96 бұдан кейін. Мына менің атым. Нұрлы KZ Roblox. Астына сызықша 2. Мен түрімді өзгертіп тастадым. Қаяққа барамыз? Бұл не? Что-то қорқып жатырмын мен. Мне нужно сообщить об этом полиции дейді. Полиция шақыр дейді. Ема, точно шақыра алмаймыз енді. А, мына жақта ма? Шақыра берсін. Жағып тұрамын мен. Сыртында. Ей, тығылма. Компьютердің үстіне мініп алайын, маған ішім тисе алмайды сол кезде. Ей, ей. This is another ма бірдеңе бірдеңе дейді. Just say what хотите, что будет. Мен маякпын ғой, қарасай. Қара. Юпи, япи, япи. Ты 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 ты. Япи, япи. Е, сен кіріп кеттің текстураға. Тыры тыры ты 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 ты. Е, мен мына текстураға кіріп кеттім. Шықсай. Алдыға Шыға шықсай, алмаймын. алдыға секіріп. О, шықтым. Вот кеттік. Е, ана бармай ақ қойшы, қайтадан түсіп кетесің қазір. Есікке жағып тұрамын. Кел, екеуміз есікке жағамыз. Есік жап жарық қыламыз. Кесей, есік жап жарық қыламыз алдын. Введите новый журнал на компьютер дейді. Істеп жатсың ба? Ернұр, Что, что? не істеп жатсың? Істеп қой мен журнал. Кел, екеуміз есікке Не жағып тұрамыз. понимаю. Екеуміз есікке жағып тұрамыз. Не? Далаға шық дейді, кетіп па. Эхе, жоқ, тек дала емес. Кет, екеуміз де фонарь жағамыз. Ема, шошып кеттім мына ағаштардан. О, ағаш. Кеттік. Ой, қайтадан жағамыз ба? Не бәле? Сигарет жасайын. Бүйтіп қоясың, кетесің. Ай, болмайды екен жүгіруге. 14 таң ат қой жүгіру. Ойлашы, 14. Ебай, біреу жүрді, көрдің ба? Көрген жоқпын мен, бірақ сен жаңа ұйықтап жатқан кезде көрген, біреу тұрды бізде. Короче, бұл үй дұрыс емес бір нәрсе ше. Свет жағу керек енді. Болды, все. Проверь радио дейді, қара. Сен мен артымда қарап тұршы, мен радио істей беремін. Артыңда. Мен, сен. Яла. Тарадан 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 тарадан. Мен блогер Ай, ай. жатырмын сен. Не дейді? Жынды ма? Антеннаға шық дей ма? А, жынды болып қалған Ішінде адам. О, шығамыз, кел. Е, анау есікті ашқанда ше? Анау Майнкрафттағы бір дауыс шығады, иә? А, көреміз. Мен істедім бе, кім істеді? Не болды? Білмеймін. Енді тұра берейікші үстінде, келмей ақ қойсын ешкім. Ой, Радиоға. Есік жап. Ема, есік жабылмай қалды. Болды. Радио істедің ба? Не дейді? Ей, станция рейнджеров дейді. Ей, не, маған көмек керек дейді. Я, О, қандай көмек керек? Біз де өзіміз қорқып жатырмыз. Не дейді? Ойбай. Let's go, join the public. Не дейді? Не, мені шақырып жатыр подписчигім екен. Мен бірақ сенімен ойнап жатырмын ғой. Ема, давай тұр. А, не барамыз, кеттік. Ой, блин, қайттан ана үйге барамыз ба? Не біле? Мал екен ғой. Біз не, оларға барып келіп шауып келеміз ба? Бізді лох көріп тұр. Негізі мен видео түсіріп жатырмын да. 30 минут өтті деп тұр ма сонда? Не еді, кеттік. Не үшін не жоқ қылып жүрген? Не үшін жүре бермейміз? Не үшін андай қараңғы қылып тастайды мына жерді? Артында келе жатсың ба, маған бәрі, мен алдыда жүре беремін. Жоқ болып кетеді қазір, қара. Жоқ болып кетті. Ha, алдыдан шықты. Жоқ болып кетеді қазір. Қайдасың, а? Артыңа қара. Ау. Екеуміз жүрміз енді. Қарамай ақ қой артына мен. Ей, машина. Ема, біз басқаға келдік Братан, енді. Братан, қанша? Не? Бетіңе шағыстырайын ба? Не дейді? Спасибо, что вышли. Шыққандарыңа рахмет или көмектескендеріңе рахмет дей ма? А, жаңа біз осы шақырды ғой радиомен. А, достар, видео ұзақ болып кетті, что-то ше, 21 минут болып кетті. Онда сіздермен Нұрлы сау болыңыздар. Енді біз де көргім келіп тұр ше, просто видео слишком ұзақ болып кетті. Давайте. Сау болыңыздар, достар.